тоқсан үшінші жылы мен жайлауға кетіп қалғанмн жазды күні ол кезде жайлауда ешқандай телефон жоқ білмеймін уақыт өзгерген ба айтыстың маған хабар жетпей қалған со кейін мен ауылға келіп түссем ауылдағылардың бәрі шулап айтып жатыр айтыстың болатын күні ертең жаңағы ақындар кетіп қалды автобуспен сені сызып тастады тізімнен деп сол кезде мен қасыма екі досымды ертіп алып ұржар деген аудан біздің ауылдың екі ортасы жүз шақырымдай таумен асасың сол ә, таудан асып атпен барғанмын айтысқа оған енді көп ақындар куә екі досым бар домбырамыз бар сал серлер ұқсап жаңағы ұржардың орталығында роща дейді ол тоғай дейді өздері роща деп айтады сол жерге жаңағы далаға сахна жасалған екен сол кезде сол айналасында жаңағы халық шыққан ақын болдың дейсіз иә сол кезде жаңағы атпен келген ақын деп yeah, <laughs> ыыы мені үлкен ағаларымыз айтып жүретін ол кезде мына біздің көп жас ақындар дәулеткерей қалқаман сарин ол кезде екеуі тоғыз оқи ма он оқи ма тоқтар серіков мектепте оқиды ол кезде дәулет сметов оңбәрі оқушылар ол кезде дәулетен менің құрдасым ол кезде дәулет студент болды ғой деймін осы амангелді сейтханов ол кезде ол студент ол кезде казгуддың студенті сондай үлкен ақындар болды енді алдыңғы күн ы буын ағаларымыз айтысты ол кезде қалиханалтынбаевтың барғанын білемін үлкен ақсақал қазақстанның халқ ақыны мысалы дәмеш омарбаева семейдегі қазір айтыс мектебінің жетекшісі сол кезде облыстық айтыс қой енді осы дәулеткейдің анасы егехан апамыз сол айтысқа қатысты енді есімде қалғандар есенгүл қапқызы о жаңағы егеухан апа да есенгүл де екеуі де домбырасыз айтысаты бірақ енді бір керемет енді ол дәулеткерей кәбілы ағамызба бі? иә бір отбасынан үш ақын қатысты үш ақын егохан апа жаңағы домбырасыз айтысатын есенгүл домбырасы айтысатын бірақ енді да, ә, мен дәулеткерейдің домбырамен айтқана таң қалған жоқпын ана кісілерге таң алаымын себебі енді домбырасы айтысу деген елестетіп көр ол домбыра деген адам қолқанаты ғой ақынның домбырамен қағып отырып кішкене ойыңды жинақтап аласың ана жерде енді домбырасыз айтып отырып сол ойын жинақтап айту жаңа жылдам айту деген нәрсе ол өте шеберлікті талап етеді сөйтіп айтысатын сол кезде сол айтыстардың куәсі болдық енді менің есімде қалған алғашқы айтыстарым сол 93 үшінші жылы мен туғанмын міне көрермендерге де бір айта кетейік менің төрт жыл университет қабырғасындағы кураторым жетекшім серікзат дүйсенғазы ағамыз міне бүгін уақыттың қалай алмасқаны